Good day, dear students. How is it going? Сәлеметсіздер ме, құрметті оқушылар, қалдарыңыз қалай? Бүгін біз Ағылшын тілі English Plus кітабындағы жаңа тарауды бастайтын боламыз. Sports екінші тарауы тақырып Adjectives, яғни сын есімдер. Оқушылар, сын есімдер бұл бізде айтып тұр тақырыпта I can describe people, place and things деп тұр. Мен яғни адамдарды, жерлерді және де заттарды сипаттаймын дейді. Ендеше оқушылар бірінші жаттығуды қарайық. Exercise number 1. Do the adjectives, treasure hand, check the meanings of the adjectives дейді. Оқушылар бұл тапсырмада 14-ші бетте берілген сын есімдер қазынасын табыңыз деп тұр. Яғни secret object, яғни құпия заттың атын біз тауып жазуымыз қажет. Астында 1-ден 10-ға дейін тұр, және де 1-ден 10-ға дейін бізде подсказкалар берілген. Сол подсказкаларды қарап, суретке қарап әріптерді жазамыз. Содан кейін осылай орындаймыз. Біріншісіне мысалы A әрпі жазылған. Ол жерде an expensive car деп тұр. Яғни expensive деген оқушылар қымбат деген, ал машина бұл жерде A әрпін алған, яғни машинадағы. Одан кейінгі екіншісі a terrible invention. Ол бізде яғни қорқынышты өнертабыс деген. Ол бізде оқушылар the bomb B әрпін жазамыз. Үшінші a popular actor. Танымал актер Санжар Мәдиев I әрпін жазамыз. Төртінші a boring color. Ішпыстырарлық түс дейді. Ол бізде grey. Сұр түсі G әрпін жазамыз. Бесінші an interesting country. Қызықты ел дейді. Ол бізде Перу, яғни P әрпін жазамыз. Келесі a difficult sport. Қиын спорт түрі дейді. Ол бізде golf. О әрпін жазамыз. The next a cheap meal дейді. Арзан тағам түрі, тамақ түрі. Ол бізде самса S әрпін жазамыз. Келесі an easy problem. Оңай мәселе, яғни оңай мәселе. Ол бізде 2 + 2, яғни 2 қосу 2 деген, яғни T әрпін жазамыз. The next келесі a great invention, яғни ұлы өнертабыс. Ол бізде the computer E әрпін жазамыз. Соңғы бізде an unpopular animal, яғни танымал емес жануар дейді. Ол бізде rat. Егеу құйрық, яғни R әрпін жазамыз. Сонымен оқушылар бізде қандай сөз шықты? A big poster деген сөз шықты. Үлкен постер деген сөз. The next exercise number 2. Look at the adjectives in exercise 1 and 5 pairs of opposites. Then listen and check дейді. Оқушылар, яғни жаңа біз сын есімдерді көрдік бірінші жаттығуда. Яғни an expensive car, cheap деген сияқты сол сөздердің енді бізде бесеуін алып opposite, яғни қарама қайшысын жаз деген. Біріншісінде жазып отыр. Мысалы expensive, cheap деп тұр. Expensive ол бізде қымбат, cheap бізде арзан деген сөз. Енді келесі тағы 4 сөзді алып жазайық. Мінекей оқушылар сіздерге opposite, яғни қарама қайшы сөздерді жазып шықтым. Бір сөздердің, яғни мысалы popular, танымал болса unpopular, танымал емес деген, difficult, қиын, easy, оңай, boring, қызықсыз, яғни ішпыстырарлық, interesting, қызықты, terrible бізде қорқынышты, яғни ужасно деп аударылса, great, керемет, тамаша деп, яғни осылай жазсаңыздар болады. Келесі exercise number 3. Test your partner. Яғни қасындағы партнер, яғни сыныптасыңызға тест жасаңыз деген. Яғни сұрақ қоясыздар. Мысалы сұрақ тұр. What's the opposite of expensive? Cheap деп жауап береді. Яғни сұрақта айтып тұр. Expensive қымбат сөзінің opposite, яғни қарама қайшысы, антонимі қандай деген. Cheap арзан деген. Осылай өздеріңіз what's the opposite of popular деп сұрақ қойып, оған қасыңыздағы адам жауап беру қажет. Яғни бұны ауызша орындасаңыздар болады. What's the opposite of popular? Unpopular деп жауап беру керек. Келесі exercise number 4. Look at the examples and complete the rules with A and N дейді. Оқушылар бізде бұл жерде ереже және an article'ын қай кезде келетінін бұл жерде қой деген. Біріншісінде оқушылар we use an, яғни an article'ын қоямыз. Себебі
айтып тұр бұл жерде. Егер дауысты дыбыстан басталса сөз, оның алдына міндетті түрде n артиклі қойылады. Ал егер екіншісінде бізде артиклін қоямыз, себебі дауыссыз дыбыстан басталатын сөздерде бізде алдында артиклі жүреді. Ал дауысты дыбыс болса n болады. Мысалы, an interesting, an popular деген сияқты. Ал қалған кезде дауыссыз дыбыстарда артиклін қоямыз. Келесі енді оқушылар осы және n артиклына байланысты 5-ші жаттығуды орындайық. Яғни complete 1 to 8 with or n, яғни артиклдарды қоюымыз қажет дұрысын. Біріншісі бізде an easy word in English болады. Себебі n артиклі дауысты дыбыстардың алдында келеді. Бұл жерде easy деп тұр. Яғни әрпінен бастап тұр дауысты дыбыс бұл сөз. Келесі a cheap car, яғни арзан машина деген. Үшінші, a great city. Бұл да дауыссыз дыбыстан болғандықтан артиклін қоямыз. Келесі төртіншісі an old actor. Әрпінен бастағандықтан, дауысты дыбысы болғандықтан an артиклі болады. Бесінші, an popular song. Бұл жерге де an артиклін қоямыз. Алтыншы, a fast animal. Жетінші, an interesting game. Бұл жерде де дауысты дыбысы болғандықтан an артиклі. Соңғысы бізде a boring color. The next exercise number 6, 6-шы жаттығу. Бұл жерде оқушылар айтып тұр. 1-ден 8-ге дейін 5-ші жаттығуда берілген нәрселер жайлы ойла деген. Одан кейін then play a guessing game with your partner. Яғни тап, яғни бір атын тап деген ойынды ойнаңыз деген. Have 3 guesses деген. Яғни 3 нәрсені біз сұрақ қойып жасырып, оны табу қажет қасымыздағы адам. Мысал берілген бізде астында it's an easy word in English. Ол оңай сөз ағылшын тілінде дейді. I think it's cat деген. Мен ойымша ол cat, мысық сөзі дейді. Yes, that's right. Егер дұрыс болса, иә деп жауап берген. Егер жоқ болса, no, try again. Енді оқушылар осы 5-ші жаттығудан сөйлемдерді алайық. Мысалы, a cheap car, арзан машина қандай? Соны сіздер жауап бересіздер. Мысалы, бір машинаның маркасын айтасыздар. Мысалы, Audi. Егер ол дұрыс болса, yes, that's right. Қате болса, no, try again дейсіздер. Үшінші, a great city, яғни ұлы қала деген. Мысалы, бізде Астана немесе Алматы деп жауап берсек болады. Мысалы, және де a fast animal, яғни жылдам жануар деген. Ол бізде мысалы rabbit, яғни жүгіреді тез. Соны жазсаңыздар болады. Осымен оқушылар бүгінгі сабағымыз аяқталды. Сіздерге ұнады деп ойлаймын. Лайк басып, комментарий қалдыруды ұмытпаңыздар. Goodbye.